Ақтөбеде аналар үйі ашылды. Бұл он адамға арналған уақытша баспана. Тағдырдың тауқыметіне ұшыраған жас аналар осы жерден қолдау табады. Қазірдің өзінде 5 ана тұрып жатыр. Олар өздерінің түрлі проблемаларын шешкенге дейін осында болады. Дағдарыс орталығы деп те атайтын үйде 1,5 жылға дейін тұруға рұқсат етіледі. 23 жасар Изаура Шалғай ауылдан келген. Жалғыз басты ананың бауырында 6 айлық баласы бар. Аналар үйіне амал таусылғаннан келіпті. Тұрмыстың тауқыметін тартқан жас ана осы жерде ес жиып, алдағы болашағын жоспарламақ. Бұл баланы жына үмітке тапсырам келді. 3 жылға деп айтты. Оған дейін көтерілем деп ойладым. Сосын поликлиникадағы жынағы медсестралар, нелер, өзімнің педиатрларым айтқан маған. Осындай ана үйі бар, балаңмен жынағы қасында болуына болады. Ертен бір жарымызға дейін әлі уақыт бар, көтерілесінде. Аналар үйінің керек жарағын әперіп, демеушілік жасайтын жергілікті кәсіпкерлер. Бұл олардың әлеуметтік жауапкершілікті сезінулері дейді мамандар. Киім-кешекпен балалар ойыншығын қайырымдылық қорлары да беріп отырады. Ең бастысы, бұл үйдің тұрғындары психологиялық көмек алады. В наш дом могут попасть мамы, которые в связи... Біздің үйге әбден қиындық көрген барар жері жоқ аналар көмек сұрап келеді. Көбі балаларынан бас тарту туралы да ойлайды. Біз оған жол бермеуге тырсамыз. Айтарымыз, жас аналар балаларын тастамасын. Біздің аналар үйі оларға әрқашан қолдау көрсетеді. Аналар үйінде тұратындардың аты жөні жарияланбайды. Олар дағдарыстан шыққанша жан жақты қолдау мен қорғауда болады. Елімізде дәл осындай 23 орталық бар екен. Жақында Атырау, Ақтау және Орал қаласында да ашылмақ. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.